Омбы жұрты ұлы жеңістің 75 жылдығы қарсаңында әскери дәрігерлерге ескерткіш орнатуды ұсынды. Қоғам белсенділерінің айтуынша, еңселі ескерткіштің болуы заңды құбылыс, себебі сұрапыл соғыс жылдарында Омбы шаһарында эвакуациялық госпитальдер жұмыс істеген. Ондағы ұжым мыңдаған кеңес солдатының жарақатын жазып, отан қорғауға атсалысты. Арнамыздың түсірілім тобы сол соғыстың жаңғырығына айналған госпитальдердің бірінде болып, бастама көтерген азаматтармен жүздесті. Соғыс жылдарында Омбы қаласында 45 эвакуациялық госпиталь болды. Елбасына күн туғанда ерлік танытқан ерлердің есімі осындай тас белгілерге қашалып жазылған. Бұл мемориалдық кешенде 200-ден астам жауынгер жатыр. Омбыға еліміздің үздік дәрігерлері тартылды. Ақ желеңділер майданнан оралған азаматтарды емдет. Ұмыт қалған сарбаздар баршылық. Соңғы 8 жыл ішінде біз 1400-ге жуық солдаттың тізімін жасақтадық. Жау жүрек жандардың қатарында қазақ солдаттары көп болды. Жеңістің 75 жылдығына орай арнайы белгі орнату керек. Отан соғысы жылдары Омбы қаласының әскери госпиталі 562 эшелонның жаралы жауынгерлерін қабылдады. Сұрапыл соғыс жылдары бұл ғимараттың ішінде 43 мыңнан астам ота жасалып, 160 мыңға жуық азамат ем алған. Мамандардың мәліметінше, олардың 75%-ден астамы ел қорғауға қайта араласқан. Соғысқа дейін бұл ғимаратта қалалық емхана мен қазақ педагогикалық училищесі орналасқан. Кейін госпиталь ретінде жасақталды. Бүгінде 600-ге жуық тыл еңбеккері мен соғыс ардагері тұрақты ем қабылдайды. Омбы жері мен соғыстың ұмытылмас тарихы туралы мына шағын музей сыр шертеді. Музей қорында ем қабылдаған батырларымыздың естеліктері жинақталған. Олардың қатарында әртістер, суретшілер, жазушылар көп болды. Тарихи тұлғалардың қатарында қазақ жазушысы Кемел Тоқаев та болды. Жас сержант ауыр жарақатын емдеді. Бәлкім дәл осы бөлмеде ем қабылдады. Ескерткіш орнату бастамасын қоғамдық ұйым өкілдері көтерді. Болашақта мен мұндалап тұруы тиіс белгінің макеті де дайын. Бұл композицияда медбике қолында қаруы бар сарбазды майдан даласынан алып келе жатқаны көрініс табады. Ал жанында хирург операция жасауға даярлық үстінде. Белсенділердің айтуынша, ескерткіш тарихи орынның маңында орналасуы керек. Оны жасауға қазақстандықтар тарапынан қолда болса, нұр үстіне нұр дейді олар. Ұсыныш жүзеге асса, ескерткішке мейірім деген атау беріледі. Марал Есімханова, Самат Оспанов және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Омбы, Ресей.